Қайылгеш құрметті көрермендер, ТДК 42 телеарнасында кешкі қортынды жаңалықтар студияда жадыра Жандарбек қызы, алдымен аңдатпаға кезек берсек. Урал қаласына қарасты Серебряков ауылында жаңа мешіт қолданысқа берілді. Урал қаласында халыққа қызмет көрсететін көші-қон орталығы ашылды. Урал қаласының жолаушы тасымалдаушылар паркі жаңаруда. Бүгін нөмірі 7-ші маршрут желісіне 10 су жаңа автобус шықты. Елорда жаңалықтары. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов дәрігерлерді кінәламауды сұрады. Журналистермен өткен брифингте бас дәрігер. Дәрігерді кінәламас бұрын сол оқыс жағдайдың орын алуына науқастың да себебі барын анықтап алу керек деді. Министрдің айтуынша қателік деген сөзді медициналық оқиға деу керек. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов еліміздегі медициналық қызметтердің сапасы мен бағасына қатысты пікірімен бөлісті. Оның айтуынша, ақылы медициналық көмек алып, оның қызметі сапасыз болса, ол министрліктің қателігі емес. Себебі министрліктің жеке меншік медициналық мекемелерді жоспардан тыс тексеруге құқы жоқ. Тек құқық қорғау органдарына түскен шағым аясында ғана шара қолданылады. Сапалы медициналық қызметке қол жеткізу қымбатқа түсетіні де мәлім. Ал мемлекеттік медициналық ұйымдардағы қызмет сапасына кім жауапты? Бұл орайда министр аққалатты абзал жандарды қорғап отыр. Ауруханада қандай да бір оқыс жағдай орын алып, адам өлімі тіркеліп жатса, бірден бұл дәрігердің қателігі деген түсінік қалыптасқан. Біртанов бұл орайда жан-жақты зерттеп алған жөн дейді. Заңдық тұрғыда сөйлесейікші, адам өлсе басқалар бірден о, дәрігер кінәлі деп шығады. Ал адамның өзінің бұған қатысы бар ма? Адамдар емнен, екпеден бас тартады. Ер адамдар жүкті әйелінің есепке тұруына тыйым салады. Ішімдік ішіп шылым шегеді. Осының бәріне дәрігер кінәлі болса, бізге дәрігердің керегі не? Бәрін таратып жіберейік. Адамдар өздері тауып алсын, кітап алсын, интернеттен оқысын. Олай болмайды. Министр адам өміріне жауап беретін дәрігердің жұмысы өте қауіпті екендігін тағы бір еске салды. Если информация недостаточно пришла, человек не сказал, или человек без сознания. Науқас есінен танып түсетін жағдайларда оларға шешім қабылдау тіпті қиын бола түседі. Егер ақпарат жеткіліксіз болса, адам айтпаса немесе есінен танған болса, одан да ауыр. Егер оның қолында зерттеулердің нәтижесі болмаса, бұл дегеніміз шұғыл жағдай. Ол интуициямен шешім қабылдайды. Осы үшін жазалауды сұрайсыз ба? Ол қателескен сайын жазалай береміз бе? Осылайша Біртанов дәрігер қателігі деместен бұрын әрісте әлемдегідей тәуелсіз сарапшыларды тартып, прокуратураны, сот медициналық сараптаманы қатыстырып, анықтап алуды сұрады. Егер қателескен сайын дәрігерлерді жазалап жұмыстан қуа берсек, маман тапшылығына тап боламыз, деді министр. Ал бүгіннің өзінде 200-ден аса анестезиолог жетіспейді. Ал қылмыстық әкімшілік жауапқа тартылатындардың көбі осы анестезиолог, реаниматологтар, акушер, гинекологтар мен педиатрлар. Медицинасы озық ақыштың өзінде дәрігер қателігі тіркелетте бақталды бас дәрігер. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Жұмыссыздықпен күрес, өзін-өзі жұмыспен қамтығандарды көлеңкелі экономикадан шығару, жаңа салық түрін енгізу, электронды алаңның жұмыспен қамтудағы рөлі. Халық санының артуынан туындаған жұмыс тапшылығы. Бұл мәселелер мәжілісте өткен жұмыспен қамту мәселелеріне арналған парламенттік тыңдауда талқыланды. Депутаттар мен үкімет мүшелері, тәуелсіз сарапшылар, бизнес қауымдастығы жан-жақты ой-пікір кеңестерімен бөлісті. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі ағымдағы жылдан бастап енгізілген электронды еңбек биржасы алғашқы цифрлық алаң және вакансиялар мен түйіндемелердің ең ірі банкі болып отыр дейді. Оған 200 жұмыспен қамту орталығының барлығы 48 жеке агенттік, 4 бұқаралық порталдары, 6 онлайн алаң қосылды. Бүгінде биржада 48 мың жұмыс орны мен 77 мың түйіндеме бар. Осы электронды алаңның арқасында 280 мыңнан астам азамат жұмысқа орналасқан. Бұл порталда жұмыс тауып қана қоймай, жұмыспен қамту орталықтарымен бірлесіп жұмыс іздегендердің біліктілігін арттыру да қолға алынған. Дегенмен депутаттар министрлік әлі де болса жұмыспен қамтуда артта қалып отырғанын айтады. Қазірде қажетті жұмыс күшін енгізумен айналысуы керек деді. Ең алдымен білім сапасының нашарлығы, экономикалық сұранысқа ие емес мамандар шығару. Елге тек заңгерлер мен қаржыгерлер ғана емес, өндірушілер, IT мамандар, робототехниктер, биотехнологтар қажет. Бірақ көптеген дарынды жастар елде орын таппай шетелге кетуге мәжбүр. Бұл біздің экономикалық саясатының кемшілігі мен әлеуметтік әділетсіздіктің нәтижесі деп айтуға болады. Ал осыны шешудің орнына мемлекеттік органдар кейде өзін өзі жұмыспен қамту және шағын несиелеу тақырыбымен әуестеніп кетті. Сонда да жұмыспен қамту ұғымының экономикалық
мағынас артта қалған сияқты. Біздің болжамыз бойынша жұмыс күшінің саны 2025 жылға қарай 8% өсіп 9 миллион 800 мың адамды құрайды. Жыл сайын еңбек нарығына 30 мың шамамен жас адам шығады. Сарапшылардың пікірінше 2030 жылы Қазақстан халқының саны 20 миллионға жетеді. Дегенмен білімді жастардың шетелге көп кетуі халық саны өсімін төмендетіп отыр. Ал адам саны өсе жұмыс орнына сұраныста артатыны сөзсіз. Халықтың санының өсуі жұмыспен қамтылған азаматтардың да санының өсуіне алып келеді. Дегенменен егер 30 жылға дейін халықтың өсуі 13% төңірегінде болады десек, жұмыспен қамтылғандардың саны 6% төңірегінде ғана болайын деп отыр. Сондай-ақ еңбек министрлігі жұмыссыздар санын анықтауда өзін өзі формалды емес жұмыспен қамтып отырғандардың мәртебесін анықтауға кірісті. Ағымдағы жылдағы жағдай бойынша мемлекеттік базада 2 миллион 700 мың адамның мәртебесі анықталмаған-ды. Қазір 1 миллион 400 мыңға жуық адамның статусы анықталды дейді олар. Енді оларды жаңа салық режимі бірыңғай жиынтық төлем жүйесіне қатыстыру қарастырылып отыр. 640 тысяч человек официально зарегистрировали трудовую деятельность. Бүгінде 640 мың адам өз айналдырып отырған ісін ресми тіркеді. Енді олар зейнетақымен қамтамасыз ету жүйесіне қатысып, медициналық көмек алады. Ең төменгі көрсеткіште төлемдер жасайтын болады. Жеке табыс салығы азайтылады. Олардың қатарына таксистер, шаштарашылар, бала күтушілер, қосымша балаларды оқытушылар және ауылдардағы шаруашылығында өнімін сатып күн көріп отырғандар кіреді. Бұл азаматтар бірыңғай жиынтық төлем жүйесіне қатысудан бас тарта алады, бірақ барлық әлеуметтік қолдаулардан құр қалады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК «42» телеарнасы, Астанада. Урал қаласына қарасты Серебряково ауылында жаңа мешіт қолданысқа берілді. Ғимараты жергілікті кәсіпкерлер мен ауыл тұрғындары бірлесе отырып көтерген. Ашылу салтанатына облысымыздың имамдарымен қатар Қазақстан Республикасы бас муфтиі Серікбай Қажы Ораз қатысты. Толығырақ тілшіміз Мейірман Нұрманұлы тарқатып берсін. Орал қаласына қарасты Серебряково ауылында ұлы той. Жергілікті ауыл тұрғындарына Алланың үйі мешіт қолданысқа берілді. Демек, бүгін ұлық мереке. Ауыл тұрғындарының қуанышын бөлісе келген еліміздің бас мүфтие Серікбай Қажы Ораз өзінің лебізін жеткізді. Бүгін халық болып, ел болып, сіздердің қолдауларыңызбенен, сіздердің шынайы тілектеріңізбенен осында Жұмабай ағамыз бастап өзінің отбасының атынан осы халықтың ойлаған үлкен арманды ісін жүзеге асырып отыр. Ақжайық жеріне Алланың нұры жаусын. Ұрпағымыз өсіп келе жатыр. Қарияларымыз көне көз дұға қой, сіздер аман болыңыздар. Аналарымыз аман болсын. 2017 жылдың тамыз айында басталған құрылыс жұмыстары бүгінде толығымен аяқталған. Зәулім ғимаратта негізгі үлкен зал, екі имам бөлмесі және Құран оқитын бөлме қарастырылған. Сондай-ақ мешіттің жанында ерлер мен әйелдерге арналған дәретолы бөлмелері бар. Айта кетейік, игі істе жергілікті кәсіпкерлердің де үлесі бар. Балдарымызбен ақылдасып, мына ауылда мешіт салып жатырмыз. Бірінші бұл мешіт барлығы мұсылмандарға, осы жерде мына жол жүреді. Атырау, Урал, мұсылмандар кетіп баратқанда талай көретін едім жолдың қасында намаз оқып жатқан. Сонда ой келді осы жолдың қасында мешіт салуға. Құдайға шүкір, бүгін мына мешітті бітіріп жатырмыз. Ауыл тұрғындарының діни, имани сауаттылығын арттыру үшін үлкен мүмкіндік туып отыр. Ел игілігіне тапсырған мешіт облысымыздың діни басқармасының меншігіне өткізілді. Алланың үйі әрбір шаңырақтағы адамға, пендеге жүректеріне иман ұялатып, нағыз мұсылман жандардың бір-біріне рақымшылығын оятып, барлығында болашақта мейірімді бір-біріне сыйлы осындай бақытты өмір сүруіне үлкен себебін тигізеді деп ойлаймын. Мешіттің ашылу салтанаты өткен соң құттан намазы оқылды. Халыққа лық толы болған мешітте ине шаншар жер табылмады. Қолданысқа беріліп отырған мешіт 150 адамға ықшамдалып салынған. Тәулік бойы мұсылман қауымға мұсылмандық парызын өтеу үшін есігі айқара ашық. Мейірман Нұрманұлы, Нұрлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК 42 арнасы. Облыстық мәслихаттың кезекті 19-шы сессиясы болып өтті. Жиын барысында депутаттар облыс бюджетімен өңірімізде мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында жұмыстанып жатқан жобаларды қайта бекіткен еді. Мемлекеттен бөлінген қаржы қайда, қалай жұмсалатыны туралы толығырақ келесі бейнеқатарда.
Мәслихаттың кезекті сессиясында облыстық бюджет талқыланды. Экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының башысы келтірген дерекке сенсек, облыс бюджеті 1,8 миллиард теңгеге көбейген. Қаржының басым көпшілігі әлеуметтік салаға, инженерлік желіні тарту, ауыл аймақта газ бен сумен қамтамасыз ету үшін жұмсалмақ. 1,8 миллиард теңгені өзекті мәселелерге жұмсау көзделіп отыр. Әлеуметтік салаға 301 миллион теңге, тұрғын үйлердің құрылысы үшін 321 миллион теңге, инженерлік желіні дамыту үшін 132,3 миллион теңге, сумен жабдықтау үшін 308,6 миллион, газбен жабдықтау үшін 351,7 миллион теңгені бөлу көзделіп отыр. Сондай-ақ жол мен транспорт үшін 93 миллион теңгедей қаражат бөлінбекші. Бұл қаражаттың баршасы Ақжайық пен Қасталов аудандарына қарасты ауыл ішілік жолдарды салу жұмыстарын аяқтау үшін жұмсалмақ. Облыс мәслихат сессиясының кезекті отырысында мемлекеттік жекеменшік әріптестігі аясында жобаларда нақтыланды. Өткен облыс мәслихатында 12 жоба қаралған еді. Бүгінгі отырыста 4 жобаның қысқарғандығы айтылды. Жобалардың ішінен 4 жобаны қысқартуды сұраймыз. Олардың қатарында 4 балабақшаның құрылысы бар. 2 балабақша Орал қаласына қарасты, біреуі Шымпиты, ал енді біреуі Ақжайық ауданына қарасты Чапаев ауылында болу керек еді. Бұл құрылыс нысандарына конкурс бірнеше мәрте ойнатылды. Алайда кәсіпкерлердің тараптарынан ешқандай өтініш келіп түскен жоқ. Жобалық сметалық құжаттаманың уақыты аяқталып отыр. Сондай-ақ облыс мәслихат депутаттары Батыс Қазақстан облысының құрметті азаматы атағын Нәжіден Ықсанұлы Есқалиевке беруді бірауыздан қолдап дауыс берді. Нәжіден Ықсанұлы ағамыздың биографиясын жаңа қысқаша айтып берді, бірақ ол ағамыз туралы көп айтуға болады. Оны өздеріңіз білесіздер. Қиын заманда осы өңірді басқарды. Ол кезде қазіргідей бюджет жоқ. Енді қазір Құдайға шүкір тәуелсіз Қазақстанның экономикасы дамыған. Елбасының саясатының арқасында көптеген мемлекеттік бағдарламалар қабылданып, мыңдаған шақырым жолдар салынып отыр, мыңдаған шақырым су беріліп отыр, мыңдаған пәтерлер беріп отыр. Бірақ ол Қазақстанның тәуелсіздігінің алғашқы жылдарында осындай жағдай жасау үшін осы Нәжімен Санұлы сияқты ағаларымыз еңбек етті. Облыстық мәслихаттың депутаттары Зеленов ауданының атауын өзгерту туралы жасыл екпелерді күтіп ұстау мен қорғау қағидалары сынды маңызды мәселелер талқылап дауыс берген еді. Ажар Хамитова, Манарбек Кушалиев, Рустам Жумашев, ТДК ғарек телеарнасы. Қазақстанда 7-20-25 әрбір отбасына баспана алудың жаңа мүмкіндіктерін беру ипотекалық тұрғын үй кредиттеу бағдарламасы белсенді іске асырылуда. Осы бағдарламаға сәйкес бүгінгі күнде Батыс Қазақстан облысы бойынша 3-2 деңгейдегі банк ипотекалық займ беруде. 2018 жылдың 20 қыркүйегіне елімізде 2 деңгейдегі банктермен жеке тұлғалардан бағдарлама бойынша займ алу үшін 2526 өтініш қабылданды. Соның ішінде жалпы сомасы 20,2 миллиард теңгеге 1695 өтінім мақұлданды. 2018 жылдың 21 қыркүйегіне Батыс Қазақстан облысында 2 деңгейдегі банктер филиалдарымен 97 өтінім қабылданып, соның ішінде 590,8 миллион теңге сомасына 76 өтінім мақұлданды. Мақұлданған өтінімдердің 47 бойынша ипотекалық несие берілді. Жеке тұлға бағдарлама бойынша қарыз алу үшін ипотекалық тұрғын үй қарыздары бойынша өтелмеген берешегі мен Қазақстан Республикасының аумағында меншік құқығындағы тұрғын үйінің болмауы қажет. Осы 7-20-25 бағдарламасы бойынша көп мәліметті Қазақстан Республикасы ұлттық банкінің ресми интернет ресурсы, басқаша айтқанда сайтынан алуға болады. Сол сайтта бастапқы бетінде әдейі бөлінген бөлім бар, 7-20-25 деп аталынады. Осы сол бөлімнің ішінде көптеген мәліметтер бар. Хабарымызды жалғастырамыз. Орал қаласында халыққа қызмет көрсететін көші-қон орталығы ашылды. Орталық бұрынғы жол полиция басқармасы ғимаратының бірінші қабатында орналасқан. Ашылу рәсіміне қатысқан Батыс Қазақстан облысының әкімі Алтай Сейдірұлы жаңа көші-қон орталығы мемлекеттік қызметтерін көрсетілу мерзімін айтарлықтай қысқартатынын атап өтті. Орал қаласында ашылып отырған көші-қон халыққа қызмет көрсету орталығы республика бойынша 5-ші нысан. Батыс Қазақстан облысы әкімдігі мен ішкі істер департаменті азаматтарға арналған үкіметтік мемлекеттік корпорациясының бастамасымен ашылған. Орталықта көші-қон, криминалдық
қызмет мамандары мен сақтандыру компаниялары, екінші деңгейлі банктерге орындар қарастырылған. Бір терезе қағидасы арқылы көрсетілетін қызметтер мерзімі енді 5-7 күннен 1 жұмыс күніне дейін қысқарады деп күтілуде. Бұның ерекшелігі, бұрын бірнеше орынға барып өздерінің жаңа келісім құжаттарын алатын болса, қазір барлық бір терезе қағидасы бойынша бір жерден алады. Себебі бізден шекарада тұрған өңір болғандықтан біз үшін өте маңызды. Көптеген мынау көрші мемлекеттерден келеді. Оңтүстік көршілерден, немесе мынау солтүстік жақта көршілерден, Ресей бар, Өзбекстан, Тәжікстан, Әзербайжаннан, басқа да мемлекеттерден келіп, осы жерде миграциялық қызметтерді алады. Орталықта мемлекеттік корпорацияның 11 қызметкері, Ішкі істер департаменті көші-қон қызметінің 8 қызметкері таңғы сағат 9-дан кешкі 18:30-ға дейінгі уақытта жұмыс жасайды. Келген мана қызмет алушы кеңес салып, сол кеңес алғаннан кейін өзінің кезекті талонын реттеу залында, күту залында отырып күтіп, номермен келіп, стандартқа сәйкес күту уақыты 20 минут, қабылдау уақыты 15-20 минуттан аспайтын уақытта қызмет түрін алып. Айта кетейік, облыста жыл басынан 6000-дай шетел азаматы еңбек етуге рұқсатнама алыпты. Эльмира Рахмешова, Болат Жақыпбар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Сыбайлас жемқорлықты алдын алу мақсатында қаламызда Батыс Қазақстан облысы әкімі Алтай Көлгіновтің қатысуымен жиын өткен болатын. Жиынға аудан, ауыл әкімдері қатысты. Негізгі мақсаты мемлекеттік қызметкерлер арасындағы сыбайлас жемқорлықты болдырмау, алдын алу. Жең ұшынан жалғасқан жемқорлыққа қарсы күрес бүгінгі күні мемлекеттің алдында тұрған өзекті проблеманың бірі. Сондықтан билік өкілдері әділдік пен ашықтықты өздерінен бастап, өрескел қылмыстарға жол бермеу үшін бірлесе күресу керек екенін жиынға қатысушыларға қатаң ескертілді. Үстіміздегі жылдың 9 айын қорытындысы бойынша облысымыздағы 5000-нан астам ұйымдарда 250 000-нан 1000-ға жуық экономикалық белсенді халықтың сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыруға бағытталған іс-шаралармен қамтылды. Жыл басынан бастап департаментпен қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру мәселелері бойынша 26 000-нан астам адамның қатысуымен 452 іс-шаралар өткізілді. Оралда мамыр айы мен қыркүйектің 7-сіне дейін бірнеше адамды алдап соғып, ақшасын жымқырып кеткен алаяқ ұсталды. Күдікті 5 қылмыстық іске қатысы бар деп айыпталып отыр. Құқық қорғаушылар күдіктіні жауапкершілікке тарту үшін ісін сотқа жолдап, оған қатысты үкім шыққан. Алайда азаматтарды алда барбаумен айналысатын күдікті жақында тағы бір адамның айласын асырып, қаражатты қалтасына басқан факт анықталыпты. Күдікті зардап шеккен азаматтардың үйіне барып, жиһаз жасайтын ұста болып, тапсырысқа үй жиһаздарын жасап беруге уәде береді. Осылайша алдын ала қаражаттың біразын алып, табанын жалтыратып отырған. Алаяқ азаматтардан түрлі сомадағы қаражатты аллағандығы анықталған. Сол себепті полиция қызметкерлері қала тұрғындарын қауіпсіздік шараларын естен шығармауға шақырып отыр. Қазіргі күні осы алаяқтың фактілеріне қатысты қажетті деген материалдардың барлығы жинақталып сотқа жолданды. Алайда азаматтарды алдап ақшадан дәніккен ол жуықта тағы 1-2 жұмыс қойын жүзеге асырды. Бұған дейін де алаяқтыққа жол берген бұл тұлға тұрғындардың алдауын тоқтатпай отыр. Сотталып жауапталды да. Осыған орай облыс пен қала тұрғындарының алаяққа алданбауларын мүлдем ақша бермеулерін сұраймыз. Орал қаласының жолаушы тасымалдаушылар паркі жаңаруда. Бүгін нөмірі 7-ші маршрут желісіне 10 жаңа автобус шықты. Су жаңа техникалары Ақжол авто жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне табысталып отыр. Тағымен ерте автобустардың желіге қосылу сәтіне қала әкімі Мұрат Мұқаевтың өзі куәгері болып, қоғамдық көлік иелерінің жаңғырту жолындағы жұмыстарына сәттілік тіледі. Вектор маркілі жаңа 10 автобус Ресей өндірісінен шығарылған. Бүгін олар алғашқы күн Орал қаласында жолаушы тасымалдау қызметін бастады. Қала әкімі Мұрат Мұқаев жолаушы тасымалдау саласын модернизациялау аса маңызды екендігін атап өтті. Қазіргі күні қалада 500 автобус арнайы навигатор жүйесімен жабдықталған. Инфобас мобильді бағдарламасы арқылы қоғамдық көліктердің жүру сұлбасын, қай жерде қозғалып келе жатқанын анық көріп отыруға болады. Бұл бағдарламаны 72 000-дай адам жүктеген. Қазіргі таңда мына Ақжол авто компаниясы тағы да 10 автобус әкеліп, жалпы жылдың аяғына дейін біздің жоспарымыз бойынша қалалық қоғамдық көліктің 50 автобус жаңарту тұр. Бұдан басқа қазіргі таңда қалған 4 тасымалдаушы компаниялар өздерінің келісім шарттарын қол қойып, қаражаттарын қарастырып,
жаңарту мақсатында қазір жұмыстанып жатыр. Жолаушы тасымалдаушылар жаңа көліктерге қол жеткізу күрделі процесс екендігін атап өтті. Дегенмен ұзақ мерзімді саралау нәтижесінде өтініш мақұлданып, автобустарға қол жеткізіп кәсіпорын парк жаңарып отыр. 10 автобусов, они у нас обошлись около 10 автобустың бағасы бізге 200 миллион теңгеге шығып отыр. Енді біз өз паркымызды жаңалайтын боламыз. Несені рәсімдеуге бір жылдай уақыт кетті. Оғай емес әрине. Банктерде тәуекелге баруға қорқады. Жалпы сомының 10% көлемінде бізге субсидия ретінде беріліп отыр. Биыл тамыз айының ортасында маршруттарда электронды билет қолданысқа енген болатын. Ол күні бойы тасымалданған адам санын анықтауға мүмкіндік береді. Қазір жолаушыларға осындай 5000 электронды жолақы картасы үлестіріліп үлгеріліпті. Также планируется приобрести. Сондай ақ Оралтех сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де алдағы уақытта 10 жаңа автобус алуды жоспарлап отыр. Бұл автобустар нөмір 13-20 маршруттарға қолданысқа берілетін болады. Біздер қазіргі таңда төлемақы жүргізілетін 5000 картаны үлестірдік. Жалпы саны 50 мыңдай транзакция жасалды. Жолаушы тасымалдау қызметін модернизациялау сапалы да, заманауи қызметті жетілдірудің тетігі күрделі процеске көшу белгілі бір уақытты талап етеді. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Грабрев, ТДК 42, телеарнасы. Урал қалалық ішкі саясат бөлімінің ұйымдастыруымен жастардың діни сауаттылығын артыру аясында рухани құндылық діни сауаттылық негізі атты қалалық ғылыми тәжірибелік конференция өткен болатын. Негізгі мақсаты жастар арасындағы экстремизм мен терроризмнің алдын алу, этникалық конфессионалдық төзімділікті нығайту. Шараға заң мамандығының студенттері, оқытушылар құрамы, сонымен қатар арнайы шақырылған Ресей мен Украина елінің дін мамандары қатысты. Батыс Қазақстан облысында діни ахуал тұрақты. 18 Қазақстан республикасында 18 конфессия болатын болса, соның 9 конфессиясы Батыс Қазақстан облысында қызметін атқарады. Атап айтатын болса, 46 діни бірлестік ол Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына қарасты. 19 православ шіркеуіне қарасты діни бірлестіктер, 11 протестанттық бағыттағы діни бірлестіктер. Жалпылама Батыс Қазақстан облысында 9 конфессия қызметін атқарады. Әлия Молдағұлова көшесінде орналасқан 25-ші тұрғын үй жанындағы жаяу жүргінші жолы рұқсатсыз жабылды деп арнамызға қала тұрғындары хабарласқан болатын. Осы маңайдағы жалғыз жүргінші жолы болғандықтан адамдар айналма жолды пайдалануға мәжбүр. Бұл мәселенің жай жапсарын тілшіміз біліп қайтты. Толығырақ тілші сюжетінде. Арнамызға қала тұрғындары хабарласып, көмек қолын сұраған болатын. Негізгі мәселе күнделікті қолданып жүрген жаяу жүргінші жолының жабылып қалуы болып отыр. Бұрындары қала тұрғындары осы жерден өту үшін арнайы жүргіншілер жолын пайдаланған болатын, ал бүгінде өздеріңіз көріп тұрғаныңыздай бұл жер жабулы. Асудан әрі асалмай қалған қала тұрғындары айналма жолмен өтуге мәжбүр. Тіпті кейбір жандар амалсыз дуалдан секіріп жатты. Алайда автокөлікке толы бұл жер адам өміріне өте қауіпті. Жоғары жылдамдықпен бұрылатын автокөлік сізді немесе біреуді қағып кетпесіне кім кепіл? Мен мына жерден деген күніне бір екі рет өтетін боларым. Таңертең, кешке или дүкенге барамыз. Мына жердің жол деген жауып тастайды. Тротуар жоқ, сонда өмірімізді деген нетіп қауіпке келтіріп, біздер деген жолмен өту керекпіз. Сонда мына кім отвечать етеді? Біздің мына үйді салып қойды. Бірақ та деген онда орын салсын біздерге адам өтетін жерге деген. Мынан кілтеп тастайды. Өте алмаймыз. Неден забордан секіру керекпіз. Секірмесек мына жолда машина қағып кетеді. Сонда қалай біздер деген. Түсірілім кезінде көп қабатты тұрғын үйдің күзетшісі орнында болмаса, пәтердің тұрғындар есіктерін ашқысы келмеді. Ал сәйкесінше үйге жауапты адамдар орындарынан табылмады. Айта кетелік жайт, бұл үй пәтер иелері корпоративіне тиесілі емес, демек жеке адамдардың қолында. Бұл мәселе бойынша тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне барғанымызда тексеріс жұмыстарын жүргізетіндіктерін жеткізді. Әлия Молдағұлова 25 мекенжайы бойынша аталған мекенжай 26 күні Орал қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімінің мамандарымен орынға шығып тексерілді. Шынымен де аталған факт расталды. Жаяу жүргінші жолы темір қоршаумен қоршап тасталғаны көрінді. Енді бүгінгі таңда сол үйдің қызмет көрсететін органға бұл қоршауды алып тастау жөнінде ұсыныс берілді. Егер алынбаған жағдайда
әкімшілік шара қолданатын болады. Ендеше жақын арада бөгет алынып, жаяу жүргінші жолы қолданысқа қайта беріледі деген үміттеміз. Өйткені айналма жол адамдар өміріне қауіпті. Мирман Нұрманұлы, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 арнасы. Урал қаласында апта соңына дейін барлық әлеуметтік нысандар жылу көзіне қосылады. Шаһарымызда 130 мекеме болса, бүгінгі күні тең жартысы жылумен қамтылып отыр. Ал тұтынушылардың жылумен ыстық суға қарызы 320 миллион теңгені құрап отыр. Қаламызда күн суыта бастаған мезеттен әлеуметтік нысандарға жылу қосып бастады. Бірінші кезекте мектептер мен балабақшалар және ауруханалар. Энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының хабарлауынша, облыстағы әлеуметтік нысандарды жылумен қамтуға 3,8 мың тонна көмір мен 700 тонна сұйық отын керек. Қазіргі күні қажеттіліктің басым бөлігі жеткізілген. Қалада жылыту маусымы басталып кетті. Порядка қазіргі күні 30 шақты балабақшаны жылуға қостық. Мектептерден де өтініштер түсіп жатыр. Жалпы саны 55 әлеуметтік нысан жылуға қосылды. Ертең және демалыс күндері бұл жұмыстар жалғасатын болады. Ал тұрғын үйлерді жылуға қосу, ауа температурасы 10 градус және одан да төмен температура 3 күн қатарынан сақталғаннан кейін жүзеге аспақ. Барлық жылу қазандықтары ағымдағы жөндеуден өткен болатын. Магистральды желілердегі жұмыстар да аяқталып келеді. Қазіргі күні қаладағы тұрғын үйлер ыстық сумен толықтай қамтылып отыр. 8-ші магистральды жылу желісінде жөндеу жұмыстары бітуге таяп қалды. Осыған байланысты 21 үй жылу ыстық судан ажыратылған болатын. Өткен аптада оларды қостық. 4-ші магистральда да жұмыс жүргізілуде. Бірақ бұл жерде ажырату болған жоқ. Кәсіпорын толықтай жылыту маусымына дайын. Жылу таратушылар үшін түйінін таба алмай келе жатқан түйткілді қарыздар мәселесі. Халық кәсіпорынға 320 миллион теңге қарыз болса, коммуналдықтардың газға деген берешегі бұл сомадан қалыспайды. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Өткен жылы 5700-ден астам батыс қазақстандық емхананы өз еркі бойынша таңдаған. Бұл туралы әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының директоры мәлімдеп отыр. Қазіргі таңда әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры қаншалықты жұмыстанып жатыр. Сала мамандары азаматтарға емхана таңдауда қандай кеңес береді. Осы және өзге сауалдар туралы толығырақ арна тілшісі тарқатып берсін. Облыс көлемінде 15-ші қыркүйектен 15-ші қараша аралығында емханаға тіркеу науқаны жалғасады. Бұл науқан міндетті әлеуметтік медициналық көмектің аясында жүзеге асуда. Сала мамандарының келтірген дерегіне сенсек, былтырғы жылы 5700-ден астам азамат өз құқығы бойынша емхана таңдаған. 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап барлық азаматтар міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында ем-дом шараларын алатын болады. Будем говорить об итогах минувшего года. Өткен жылғы деректерге көз жүгіртіп қарайтын болсақ, 300 мың қазақстандық осы тіркеу науқаны аясында емхананы еркін таңдау құқығын пайдаланса, біздің батыс Қазақстан облысында 5700-дей тұрғын емхананы еркін таңдапты. Бұл өткен жылдармен салыстырғанда 2 есеге көп. Бұл көрсеткіштер халықтың тіркеу науқанына деген қызығушылықтың артқандығын, азаматтардың аталған науқан туралы ғана емес, емхананы еркін таңдау құқығы жайлы да біле бастағандығын анық байқатады. Сала мамандары емхана таңдаған азаматтарға мынандай кеңестерін айтып берді. Яғни сіз таңдаған емхана үйіңізден 15-20 минуттық қашықтық жерде орналасуы керек екен. Науқастың жағдайы нашарлаған кезде дәрігер осы аралықтың ішінде үйіңізге барып көмек көрсетуі абзал деседі. Сондай-ақ міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың аясында емханадағы кезекті азайту да көзделіп отыр. Мысалы, қазіргі таңда әрбір учаскелік дәрігер 2000-ға жуық науқасты қабылдайды екен. Сала мамандары бұл цифрыны 1700-ге дейін төмендетуді көздеп отыр. Тілшілермен болған баспасөз мәслихаты барысында облыс көлемінде 200-ге тарта дәрігердің тапшылығы да айтылды. Мамандар биылды қада келіп отыр, былтырда келді, биылды келді, былтыр 50% район жақтарға кетсе, биыл тағы да 100-дей мамандар келіп отыр, орналасып отыр. Таршылығы бар, бірақ уже былтырларға қарағанда азайып кеткені. Азаматтарға қаралып жүрген емханасы ұнамаса, емхананы ауыстыра алады. Емханаға ауысу үшін аяқта емдеу нысанына барып, арнайы өтініш жазу керек. Сондай-ақ ЕГОВ порталы арқылы да электронды түрде арызыңызды жолдай аласыз. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы.
Уралдықтардың талғамынан шыққан мечта дүкендер желісі кезекте женгілдіктер науқаны болатыны хабарлайды. Аталмыш науқан 42-тің 28-нен басталып, 30 аралығында жүзеге аспақ. Арзан бағалар акциясында қалаған тауарыңызды 24 айға бөліп төлеу мүмкіндігі қарастырылған. Қыркүйектің соңғы күндері озық технологиялардың сан алуан түрін тиімді бағамен сатып алудан қапы қалмаңыздар. Мечта дүкендер желісі кезекті жеңілдіктер науқанын жариялайды. Арзан бағалар науқаны қыркүйектің 28 мен 30 күндері ұйымдастырылады. Акция барлық дүкен сөресіндегі тауарға арналған. Әсіресе теледидар, компьютер, ноутбук, тоңазғыш, ас үйге арналған құрал-жабдық пен соңғы үлгідегі смартфондардың баршасын қалтаңызға салмақ-салмай сатып ала аласыздар. Сондай-ақ тұтынушылар үшін тағы бір жағымды жаңалық бар. Сіз ұнатқан тауарыңыздың бағасын пайыздық үстемесіз 24 айға бөліп төлеу мүмкіндігі де қарастырылғанын қаперіңізге саламыз. Құрметті қаламыздың тұрғындары мен қонақтары, мечта дүкендер желісі тұрмыстық техникаға 3 күндік өнімді жеңілдіктерді жариялайды. 28-29 және 30-40 күндері тауарларды қолма-қол төлем арқылы және 24 айға дейін бөліп төлеуге керемет қолайлы баға мен тиімді шарттармен сатып алуға мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Келіңіздер, біз сізді көріп қуаныштымыз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекен жайында орналасқан Азизы сауда үйі мен Сырымдатов 11 мекен жайында асыға күтеді. Құрметті көрермендер, кешкі қорытынды жаңалықтар легі осындай болды. Осы және басқа да қызықты деген жаңалықтарды сіздер 3w.tdk42.kz сайтынан табаласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Жағымды жаңалықтарымыз көп болғай. Ауа райының демеушісі Дом Жалюзи дүкені. Дом Жалюзи, біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Орал қаласы Евразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8-7112-26-94-42. Және көлденең жалюзиді, рол перделерді, мультифактуралы жалюзиді, бамбуқтан немесе ағаштан жасалған көлденең жалюзиді, фото жалюзиді, фото баспамен сюжеттік жалюзиді сатамыз және орнатамыз. Кермет төбелерді сатамыз және орнатамыз. Күңгірт кермет төбелер, сәтен және жылтыр кермет төбелер, фото баспасы бар төбелер, төсемнің ені 5,5 метрге дейін.